мемлекет басшысы жамбыл облысы отар ауылындағы әскери бөлімде сарбаздың комаға түскенінен хабардар қасым жомарт тоқаев мерзімді қатардағы жауынгердің анасы әлеуметтік желілерде жариялаған үндеумен танысқанын президент кеңесшісі баспасөз хатшысы берік уәли хабарлады ол мемлекет басшысы оқиғаның мән жайын мұқият зерттеп кінәлі адамдарды жазалауды талап еткенін президент қорғаныс министріне армияда мұндай жағдайға жол бермеу қажет екенін ескертіп тергеу амалдарын бақылауға алуды тапсырғанын жеткізді 2024 жылғы 9 маусымда жамбыл облысының қордай аудандық орталық ауруханасына гвардейск гарнизондағы мерзімді қызметтегі әскерей қызметші шығыл түрде жатқызылды бастапқыда өзін әлсіз сезініп дене қызуы көтерілген сарбас, гвардейск гарнизондағы әскери госпитальдың жұқпалы аурулар бөліміне жатқызылған болатын медициналық тексерістер мен зерттеулер нәтижесінде сарбазда екі жақты полисегментті пневмония барын анықтады қазіргі уақытта сарбаздың жағдайы ауыр деп бағаланып отыр емдеу мекемесіне түскен кезде сарбаздың денесінен зақымданған немесе көгерген белгілері табылған жоқ екенін атап өту керек еске сала кетсек 19 жастағы қатардағы жауынгер жамбыл облысы қордай ауданы отар ауылындағы нөмірі -да 212 бөлімшесінде әскери борышын өтеп жүрген мамыр айында ғана қостанайдан әскерге аттанған ол әлі әскери ант қабылдап та жоқ бұл ақпаратты қорғаныс министрлігінің баспасөз қызметі растады ал жанна жаналина сарбазға әлімжеттік жасалды сержанттан соққы жеді деп естіген алға тартып әділдікті талап етуде ол жауаптылар болған жайды әуелде жасырып шара қолданбады ешкім өзіне жауапкершілік алғысы келмейді деп жазған еді қорғаныс министрлігінің ресми өкілі атап өткендей оқиғаға байланысты шартпен істейтін әскери қызметші тарапынан билікті асыра пайдалану фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалып тексеріс басталды